қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар, студияда Ернар Әділбекұлы. Өңіріміздің шығу тарихына дау айтқандарға тоқтау салып, 13-ші ғасырдың еншісіндегі тиын тауып, былтыр Жайық қалашығы бар екендігі дәлелденіп, шетелдік ғалымдармен қатар қабылдаған Ысқырық таудың ар жағындағы қылшықтың қазба жұмыстары биылда өз жалғасын табуда. 20-дан астам адам мамыр айының ортасынан бері қарай жұмыстану үстінде. Табылған жәдігерлер мен жаңашылдықтар да аз емес. Бұл туралы қалашыққа барып қайтқан тілшіміз тарқатсын. Көне Жайық қалашығының жалпы аумағы шамамен 10 гектардай жерді қамтыған, дейді археологтар. Мұнда сауда орны, кірпіш күйдіретін және зергерлік бұйымдар даярлайтын жер болғандығы дәлелденіп отыр. 200 жылдай тұрақтаған қаланың көшіп кетуіне Жайық өзенінің тасуы себепші болған деген болжам бар. Яғни халық қаладан саналы түрде көшіп кетіп, қазіргі шаһарымыздың орнына келу ықтимал. Ешқандай шайқастың белгісі байқалмайды, сондықтан да алдын ала ойластырып көшкен қаланың орнын зерттеу оңай емес. Қазба жұмыстарының кезінде бізге белгілі болған жәдігерлердің жан негізінде айтамыз. Бұл жерде біріншіден мына құрылыс материалдарын шығаратын, сонымен қатар құрылыспен айналысатын мына несі жұмыстары, шеберханалары өте жоғары дамыған. Неге десеңіз, мына қазба жұмыстары кезінде екі кірпіш күйдіретін пеш, ол жерде тек кірпіш күйдіру ғой емес, сонымен қатар қыш ыдыстарын да күйдірген. Сонымен қатар әк тасты әкеліп, сол әк тасты жаңа күйдіріп, одан жағы мына неде құрылыста керек жаңа материалдарды алатын пеш болды табылды. Бұл жерде үлкен бір қала мәдениеті болған. Сонымен қатар мына моншаны айтып кетейік, монша 2012 жылы қазба жұмыстарының кезінде мына ақаба сулары ағатын үлкен бір өзінің жүйесі болған, соның жаңа балшықтан керамика жасалған өзінің жаңа құбырлары болған. Көптеген көне карталарда Жайық қалашығының орнында қаланың белгісі бар, бірақ атауы жазылмапты. Бұл да түркі тектес халықтарының, біздің ата бабаларымыздың осы жерде біраз уақыт тұрақтап, Оралдың көне бәлкім алғашқы тұрғындары болғандығына дәлел. Естеріңізге саламыз, былтырлары табылған 13-ші ғасырдың темір ақшасын негізге ала отырып, бұл жерде қаланың болғандығын шетелдік ғалымдарға дәлелдеп, қарарда қабылданған болатын. Қаламыздың қалыптасқанына қанша жыл болды деген дауға бұл бір тұшымды әрі дәлелді жауап емене-мене. Қазба жұмыстары басталғалы бір айдың ішінде археологтар бір үйді және құмырасында түрлі ыдыс аяқтарды анықтаған. Қой, сиыр, жылқы малдарының сүйектері де табылыпты. Анықталған кәріз құбырлары қаланың санитарлық гигиеналық талаптарды сақтағандығына дәлел бола алады. Бір тұрғын үйдің қазірше бір қалдығы мына қабырғалардың қалдықтары, ол жағы мына қам кірпішін жасаған, соның анықталды. Енді бұған келетін болсақ, қазірше оның біздерге белгісі 4 бөлмеден тұрған. Сонымен қатар оның қабырғаларының қалдықтары қазір жарты метр 50-60 сантиметрге сақталған. Бұл өте жақсы сақталған деп айтамыз біздің археологиямызда. Сонымен қатар осының айналасында мына көріп тұрсыңыздар, қазір жоғары мына қабатты алғаннан кейін, жердің жоғары қабатын алғаннан кейін мына көптеген күйдірілген кірпіштердің, қызыл кірпіштердің жағы шашылған нелерін көріп тұрсыздар. Халықтан енді қазіргі жұмыстарымыз осының бәрін жаңа тазалап кейін төмен қарай жаңағы қазба жұмыстарын жалғастырамыз. Былтырлар анықталған 2-4 бұрышты бір домалақ пішінді құнды металдан құйылған мавзолейден табылған қаңқалар әлі де зерттеуде. Археологтар дәулетті немесе елге сыйлы тұлғаның жерленгендігіне сенімді. Қазба жұмыстары жүргізіліп жатырған орынның 300 метр дейіне аспан асты мұражайын жасақтауға қатысты жоспар бүгінде дайын. Дей тұрғанмен қаражат көзі тапшы болып отырған көрінеді. Археологтардың пайымдауынша, бұл жерде әлі 50 жылдай жұмыс жүргізу керек. Дина Арсалия, Алтынбек Майкенов, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласындағы автокөлік жолдарына оршын құрларды бітеуге қосымша 20 миллион теңге бөлінді. Бұл жөнінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушы көлігі және автокөлік жолдары бөлімінің мамандары мәлімдеуде. Ал осыған дейін ағымдағы жыл басына жолдағы орды жамап жасқаумен айналысқан мердігерлер бүгінде жұмыстарын тәмамдап қалыпты. Естеріңізге сала кетейік, қала орталығындағы жолды қалыпқа келтіруге 100 миллион теңге бөлінген болатын. Жол жөндеушілердің айтуынша, бұл қаржы 85%-ға игеріліп, келісімшарт бойынша жұмыс тәмамдалды. Енді қалған жол бөлігін жөндеу үшін жаңадан тендер жарияланғалы отыр. Дополнительно выделено. Бұл бөліні отырған 50 миллион теңгеге жолдарды ағымдағы жөндеуші салады. Ол үшін жаңа материалдар алынатын болады. Жақында байқау негізінде осы жұмыс атқаратын мердігер анықталмақ. Ал бұрынғы мердігер кәсіпорын келісімшарт бойынша қала орталығындағы басты даңғыл жолдардағы жұмысты аяқтап отыр. Сондықтан қосымша қаражат Деркөл, Зашаған ауылдық округтері мен қала шеткерлеріндегі жолдарды бітеуге жұмсалады.
Биылғы жылы Зашаған ауылдық округінде 8-1-де жаңа тұрғын іске қосылғалы отыр. Бұл жөнінде Орал қаласының құрылыс бөлімі мәлімде, пәтер кілттері кезекте тұрғандарға, мүмкіндігі шектеулі жандар мен көп балалы және жас отбасыларға табысталатынын айтуда. 2014 жылы Зашағанда үй құрылысына 2 миллиард 470 миллион теңге бөлініп, 6 тұрғын үйді тұрғызу қолға алынған. Оның екеуі жас отбасыларға берілсе, қалған төртеуі тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына арналып бой көтеруде. Зашаған кентінде қазір бізде 8 тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл үйлер осы жылдың аяғына шейін құрылыс жұмыстары аяқталады деп жоспарлап отырмыз. Бұл тұрғын үйлерден басқа тағы 6 жоба, 6 тұрғын үйге жоба жасақталып жатыр. 2 тұрғын үйдің құрылыс жұмыстарына конкурс жарияланды. Осы тұрғын үйлерден басқа Зашағанск кентінде үлкен балаларға, оқушыларға арналған 1200 орындық мектеп құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстарды Алтайыр жеке шаруашылық серіктестігі жүргізіп жатыр. Бұл мектеп жұмыстары 2015 жылы аяқталды жоспарлап отырмыз. Жоспардағы үйлердің құрылысы өткен жылы басталып, алғашқысы салымшыларға биыл берілмек екен. Ал кезек бойынша баспанаға қол жеткізетіндерге арналған бір бөлмелі пәтердің аумағы 34 шаршы метрді. 2 бөлмелі пәтер 60, 3 бөлмелі 66, 4 бөлмелі пәтер 76 шаршы метрді құрайды. Біз құрылыс жұмыстарын өткен жылы бастадық, шамамен маусым тамыз айларында. Тұрғын үйде 1, 2 және 3 бөлмелі пәтерлер бар. 3 бөлмелі пәтердің аумағы 80 шаршы метрде құраса, қалғандары 60-40 шаршы метрдей болады. Үйде барлығы 157 пәтер бар. Жыл санап жаңадан салынған көп қабатты үйлер қаздай тізілген Зашағанда халықтың әлеуметтік сұранысы да назардан тыс қалмақ емес, дейді мамандар. Эльмира Рахмешова, Дәурен Дүйсенбеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қаламызда тоғызқұмалақ ойыны бойынша Суперлига бірінші кезеңі республикалық чемпионат өтуде. Айтулы сәтке орай 12 маусым күні Назарбаев зияткерлік мектеп ғимаратында тоғызқұмалақтан бірінші ойын өтті. Аталған ойынға қатысушы ойыншыларда осал емес. Дәлірек айтқанда еліміздің халықаралық ойындардың бірнеше дүркін чемпиондары. Толығырақ тілші әңгімесінде. Айта кету керек, тоғызқұмалақтан республикалық чемпионат өңірімізде алғашқы рет өткізіліп жатыр. Айтулы бәсекеге өлкеміздің Ақтөбе, Павлодар, оңтүстік Қазақстан облысынан қатысушылар келген. Барлығы да тоғызқұмалақ ойынынан үздік деп танылғандар. Ал өз өлкеміздің үмітін жерлестеріміз тоғызқұмалақ ойыны бойынша халықаралық кластың спорт шебері Сайлан Матылық пен Қазақстан республикасының спорт шебері Ақшолпан Айғалиева ақтауға тырыспақ. Биылғы Оралда өтіп жатқан Суперлига жарысы бірінші рет өткелі жатыр. Оралда бірінші кезеңі. Осы Суперлигадан өте әлсіз ойыншылар жоқ, бәрі мықты ойыншылар шеттелді. Енді осы Суперлига жарысында үздік үштіктен көрінесем бе деген ойындамын. Дайындығымды нашар емес. Жақсы әзірге барлығы 8 ойыншы қатысып жатыр. Тек 7 тур болады, айналма 7 мен. Сон барлық ойыншылар бір-бірімен кездесіп, соңғы турда жеңімпаз анықталады. Сонымен қатар чемпионатқа халықаралық кластың төрт шебері Серік Ақтаев, Сайлан Матылов, Халымжан Темірбаев және Диана Енина қатысса, Қазақстан республикасының үш спорт шеберлері мен бір Қазақстанның еңбек сіңірген шебері қатысушылар қатарында бар. Тоғызқұмалақ партиясы 3 сағаттан 5 сағатқа дейін созылмақ. Сондықтан да қатысушылар барын салатыны сөзсіз. Бұл жарыс өте жоғары деңгейде өтуде, себебі бұнда тек Қазақстаннан іріктелген рейтингі бойынша жоғары деңгейде тұрған спортшылар жиналып отыр. Жарыс өте тартысты өтуде қазіргі таңда. Жарыстан күтетініміз тек тәжірибе жинау. Жаңағы бұндай мысалға бізде жалпы қыздар балдар бөлек ойнайды ғой спортымызда. Бұл жарыста қыздар балдар бірігіп ойнап жатыр. Сондықтан балдардан көп тәжірибе жинауға мүмкіндік алып отырмыз қазіргі таңда. Тоғызқұмалақ ойыны түрік халықтарының арасында кең таралған. Қазірде сұранысқа ие спорттық ойындардың бірі. Тоғызқұмалақ ойынына қызығушылық танытқан адам ең бірінші есепке бейім, логикалық санасы да жүйрік болуы талап етіледі. Ақбота Болатқызы, Алтынбек Майкен, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті телекөрермендер, тілшілеріміздің осы атқа әзірлеген ақпараттары осындай. Қызықты мәліметтеріңізбен 26 91 11 телефон арқылы бөлісе жүріңіздер. Жарқын күндерді жолыққанша.